Айрле Ирте. С добрым весенним утром, уважаемые телезрители! Сегодня 6 марта, суббота. Наступает прекрасный весенний праздник, Международный женский день. А сейчас перед вами с поздравительным словом выступит заместитель главы местной администрации Фируз Канифович Мухаметдинов. Милые женщины, матери и жены, сестры и дочери, примите самые сердечные поздравления всеми и любимыми праздниками Международным женским днем 8 марта. Особая примечательность этого прекрасного весеннего праздника определяется всеобщим признанием достойной роли женщины в обществе, глубочайшим уважением ее огромных заслуг и повседневной нашей жизни за неустанную заботу о доме и семье. В наше сложное и противоречивое время на ваши хрупкие плечи легли все тяготы обновления общества. Резкое подражание жизни, угроза безработицы, тревога за будущее семей и детей. Слова самой горячей признательности за то, что вы продолжаете даже в самых трудных условиях самодержно трудиться, приумножая материальные, духовные и нравственные ценности общества. Славные труженицы города и района вносят весомый вклад в решение социально-экономических задач, поддержание нормального морально-психологического климата. Трудно назвать предприятие в районе, где бы ни трудились женщины. Это и врачи, и учителя, и животноводы. Они составляют более 50% работающих. 30 женщин возглавляют самые трудные участки хозяйственной и педагогической работы. 2 являются председателями сельских советов. 43 женщины удостоены звания «Мать-героиня». Наши надежды неразрывно связаны с вами, хранительницами тепла, семейных очагов, с теми, кто олицетворяет в себе терпеливость, благоразумие, житейскую мудрость и спокойствие. Мы осознаем, что забота о женщине – это значит забота о гражданском согласии, это защищено от невзгод и тревог. Администрация города и района уделяет большое внимание решению вопросов, касающихся социальной защиты многодетных семей, одиноких матерей и пожилых людей. В дополнение к установленным федеральными и республиканскими законодательными актами, мерам по социальной защите отдельных малообеспеченных категорий граждан, утверждены районные льготы, предоставляемые за счет средств местного бюджета. Проблемами семьи, охраны материнства и детства заняты работники здравоохранения, народного образования, социальной защиты. Дорогие женщины, желаем вам доброго здоровья, счастья, радости, оптимизма, успехов в труде, общественной деятельности. Тыштале йоз белән кыш кырыша, шулай да йоз инде көчлерәк кебек. Шу кояш нурлары тәрәзә пыяласы аша бәреп, уйнап өйгә килеп керәләр. Табигат кышкы йокысыннан уяна. Я бүген тәмле икмәк пешергән чыккан. Кичкенә 9 яшьле Гөлназ әнкәсе янына битерле. Мишә тәмле шәңгә булганда ничек бүтән нәрсә эшлисең инде? Гөлсәрия апа тиз генә сәгатькә карап алып, өстәлгә ашъяулык җыеп, табын әзерли башлады. Ашыгырлык та шул. Закламай аның 2 игезәк кызы 17 яшьлек Рафидә белән Рафисә әткәләре белән эшкә китәсе вакытлары җитә. Ах, пух килеп, йөгерә-йөгерә гаиләдә 3 кыз бала арасындагы бер егет 12 яшьлек Рафин дә мәктәптән кайтып керде. 2 апасы, әткәсе белән ул да бузалар караша икән. 2 кояштай кызның алар чыннан да кояш кызларына охшаганнар. Йөзләре үзләреннән үзе матур итеп сипкелләнеп, нур чәчеп тора. Без съемкага барган көнне 1 мартта туган көннәре икән. Менә нәрсәгә пешерелгән икән ул бүгенге шәңгәләр, балам пироглары.
фермадан ғайланың башлығы Рафис абайда қайтып кірді. Нихайат, барысы бірге жиылышып, үстел артына отырдылар. Ямли итіп шей ішіп, егізәтлеріні құтылып, шоярып, күліп, оларыны жырлатырға болдылар. Туған күн елға біргіне келейш, нек жырламасқа? Шонысы да бар, яраталар бұл үйді жырманы. Рафис абай гармонда ойней, Гүлсәрия апа жырға да, биуге де ұста. Әйінді балаларын әйтіп тұрасы да ойын. Хайыр, бұл фикер білән сіз өзігіз де келешірсіз, деп өлейбіз. Гүлсәрия апа балаларын ерін ішке азатып қалды. Ол өзі соңырақ еліш ол, сыйыр сауышы болу үшілей. Аның да ішілегенін мақта бітіре алмай колхоз председателі Фетәви Хусейнович Шаймурзин. Сауышылар арасында 4-ші орында тұра екен. Ел азағына ішке мінірмін, деп ұшанам, деп үстәді Гүлсәрия апа. Сағат стрелкалары үшке яқынлашып келуге, Рафис абай қызлары Рафиле білен Рафисіні, хам ұлын Рафиліні ертіп, үшке жиына да башлады. Туған күн, туған күні енді ол, ләкен бұзауларын қараға вақыт жеткен енді. 150 баш бұзау қарайлар алар. Үшләрі бек жеңілден түгіл. 7 күнліктен алып, 4 айға қадар қарайлар алар бұзауны. Міне шулай, күн сайын ертәңгі 5-тен алып, шығып кетелер алар. Оларының ешташлары әл бұақытта тәмлі түшлер көріп еқілі бере, әбі екі бүтіншіктей қияш қызы ептәшләрі ұянуға енді үшлерін бітіріп қойтқан бола. Алмашу арат Рафис абайны екі қызын хамылын елт етіп міндірді де фермаға. Бұзаулар қорай тұрған профилакторияның шисталығын көріп, біз тоғында нығарақ сұқландық бұға әйләге. Мұндағы әр вақыттағы тәртіп, шисталық, бұқтәлік тұрында әйткен едейінді бізге, Бәтәйі Құсайынович. Шулайда бұлай ұқ деп ұйламаған едік. Бұзау күлеткілер шиста етіп тозартылған, оғартылған, бұғаны башларына ұлысылар қойылған. Біз олар шерлем ішігіне әйбәт етіп, күніне 600 үшер грамм артым үстіп, өсәлер екен. Нек шулай болмасқа, Рафис Мұхаммед үшін заманда ветеринарлар курсы бітірген болған. Шунлықтан керек болса, өзі дәуалайды ол біз оларына. Рафиде білен Рафисе әткәлерінен сұрап тұрмайша, Өзләрі біліп, бүтін ішіне башқаралар. Енді үйренген нәрінді алар. Әйтәгіз әлі, өзләрі білен, яқынырақ тұрышық. Қызлардан неге қалқызда қалырға болдығыз деген сұрауға, олар бұлай деп еуіп керділе. Қарасы келді де, хәбетке еттік. Әткей де әлі үшлеген үші өбірге бұзау жүрмасында дейді. Әрман ерақ дейді үшлер үстейді. Сұрадығы енді бұзау жүрмасына құйық енді дейді енді зиқар үшін дейді. Әйбі Рафисе. Әйбі. Әйбі. Шыннан бұзау фирмасына кіріштік. Бұзауына бік кератып үшлейбіз. Бірінші вақытта қиындықлар болдымсың. Мұна 5-те тұрып кетулері бек жеңіл түгілдер қызлар. Шыңа көрі өкінмейсіз ме? Бек жеңіл болмай аласың. Мұна бұйыл үйранды енді.
Булыша тұрышты ғынды. Булыша еға алып еттік. Әтке білән кебілән бірге үшілге бір ұқшай, күңілі дүрті өбірге үшай бірге үш. Құшай бұғаш, ұқырға кетесіңіз келмей ме? Қалқоздан кетесіңіз келмей ме? Еш ұқшай мұнда. Мұнда үші әлі өлес. Міне шулай әткіне ола қызы Гүлсәрия, һәм яна ол егіт Рәфис Мұхаммедшиннар шундай уңған булдықлы қызлар үстергәннәр. Әңкәләр аларны оста хуҗабикә, кешелекле, ғадел, хезмәт сөйүшән буларға өйрәткән. Хөрмәтле Гүлсәрия апа, Рәфидә һәм Рәфисә, сезне ихлас күңелдән 8 март бәйрәме белән котлыйбыз. Сезгә иминлек, сәламәтлек, бәхет һәм зур шатлыклар телибез.
Ауыр заманада яшейбез. Тұрмышыбыз барометры әлі хаман болотлы күннәр күрсәте. Һәр көн сайын яшәү кыйммәтләнә. Биредә күңел төшенкелегенә бирелергә барлык ышанычны югалтырга мөмкин. Шыннан да, кайберәүләр бүген усаллар тиз ярсып китүшән булып китте. Әле сез экранда күргән Мәкиапа Ситикова ондайлардан түгел. Яшли сойлаган эшенә мәхәббәт дөньяның авырлыгын онытырга ярдәм итә, ди Мәкиапа үзе. Ул 27 ел икенче нефть промыслы Юсука бригадасында оператор булып эшли. 27 ел буена көн саен бер качалкадан икенчесенә йөреп, ә барлыгы ул 23 качалка хезмәтләндерә. Аларның контроль үлчәмнәрен пробалар ала. Алар инде башкалардан үзләренең чисталыгы белән аерылып тора. Промыслда Мәкиапаны эшчәнлеге, кешелекле булганы өчен ихтирам итәләр. Күп еллар инде аны прокурор итеп сайлыйлар. Мәкиапаның сөйкемле, нурлы йөзен күргәч, дөнья бераз ямьләнеп, матурланып киткәндәй тоелды безгә. Егерме җиде ел шушы промыслда эшләйбез. Иң беренче эшкә килгән көнегезне хәтерлисезме? Әйе, хәтерләйм. Мин ул вакытта 1967 елның 11 июня ие. 18 яшь ие. Мәктәпне беткәннән соң сразу эшкә башладым. Кем булып эшләй башладык? Башта помощник оператора булып эшләй башладым. Аннан соң экзамен бирдек. Аннан соң икенче разряд белән эшләдек. Күп кенә вакыт. Әйе. Аннан соң тагын укыттылар. Экзамен бирдек. Аннан өченче разряд белән. Күп еллар эшләдек өченче разряд белән. Аннан соң дүртенче разряд бирделәр. Укытып, үчкә минутта укыганнан соң. Менә шулай эшләйбез. Менә бит инде бер карасан 27 ел узып та киткән. 74 елны тормышка чыктым. Аңа хәтле 73 елны съездга бардым. 74 елны тормышка чыктым. Айгелем туды беренче. 77 елны Айсылуым туды. Ике кыз үстерәм. Ә хәзер алар менә укып мәктәптә укыйлармы? Олысы Нефтекамскийда пищевойны училищен бетте дә практикада. Бәләкәем шулар арасында көнне ничә километр менә юл узасыз? Иң кәмендә 15. 15 километр. Әйе. Аларга менә көненә бер тапкыр, ике тапкыр барасыз менә нишләргә? Әгәр дә әйбәт итеп эшләсәләр, андай мондай хәл булмаса, бер тапкыр узабыз. Әгәр дә пары фәлән булса, я берәр ниндәй җитешмәүчелек булса, ике тапкыр барабыз, өч тапкыр барган чакларда була. Мәкәпә, менә шул бер скважинада, бер скважина кара, нәрсәләр уйлап йөрисез? Төрлесен. Үткән гомер, киләчәк. Менә бик матур җырлайсызлар бит, җырлап та җибәрәсез, рәйме? Әйе. Монда бернинди дөнья кумачалаучы юк, әйтүче юк. Җырласаң да була. Әле без икенче нефтепромыслның икенче бригадасының операторлар бүлмәсендә без. Мәкепа, менә үзегезнең гаилә гыз турында сөйләп киттегез, кызларыгыз турында сөйләдегез бит инде. Иптәшегезне кырда калдырмаяк инде. Кем исемле кайда эшли ул? Иптәшем Гөлфәт Вафинович электрик булып эшләй. Мәкепа, менә хәзерге вакыт 27 ел эчендә хәзерге вакытны ничегә күрәсез менә? Шаштып әйткәндә инде узган ел белән. Эшләп торганда барысы да үтә. Менә күп кеше бит бик авыр еллар килде дип әйтәләр. Сез шуның белән ризасызмы? Туза исән сау булса, боларын да җиңеп чыгарбыз әле. Валлады. Чыннан да, Мәкия апа кебек кешеләр булганда,
замананың барлық ауырлықлары жеңіп шығырбыз, ола берсі. Еңгеменің озағында енді Мәкеопа болған мүмкіншіліктен файдаланып, барлық туғандарына, қызларына, әңкесіне бағышылап, зәңгәр экран оша жер топшыруны өтінді. Мәкеопа, тыңлағыз, соба қызы Рисена Мустафина болан жерін сізге қам сізнің яқынларығызға бағышылай. Йоз байрамы, хатын-кызлар күні алдынан Көсәре апа Шафикова янына келдік. Көсәре апа, менә үзегезнең туганнарыгыз белән дә таныштырып узыгыз әле. Минем сул ягымда сеңлем Илгизә, аның янында әткәй, уң ягымда миңә соңгы вакытта ярдәм итүче Ирина. Әле үйдә семьяшлар барысы да юк.
сеңіремнің ептесі фәнәуі, ұллары, қызлары мен әр вақыт жердам келер. Алар, айтып өтем, сұңғы вақыттары мен әнке орнына келген Зинебаның ауыру сөбіпілі сеңіремнерді ешімін. Сәрепі, елінің қойсы мезгілі сіздінің көңілізге яқынырақ? Мен әр бір мезгеліне ұратам. Әр бір мезгіл мен әшіғыр білен келе. Ең ұратқаным яз білен көз. Ол күндерде шиғырлар, башқа әсерлер көбірек жазыла. Қазірепа, бірер шиғырыңыз білен таныстырып, ұзмасыз мекен? Міне, Уфа кітап нәшриетінде бейгі деген жиынтық шықты, анда ол автор. Бірсі мен, шонда менің 40 шиғырым бар, шонда жазға бағышланған бір шиғырым оқып ешеттірем. Бір минутта тынып тұрмай, жаз дежіл, тәзірі шерте. Дәфтерімді шиғыр болып, нұр себе, жазғы ерте. Өмірімді мен көп құшының шыладым бұранына, көттім язның бейрем болып келерін ұрамыма. Күміштей сыңлап тұмғанын тыңладым томшыларының, қойтып келген құшыларға мен дегіріп қаршы бардым. Өмірзайы шешегіне сүйіп бақтым, үзмәдім, көріп ярсу елғаларыны қалем алдым, түзмәдім. Ярсытып, яндырып мені шағира итті язлар. Йозам, имен келген йозда, ешәру, хызмет, наз бар. Рахмет. Көсірепі, мені Қызылтаңның ұзақы номерінің бірсінде сізінің Рафис Мұхаммеддинов турында йозма шықты бетінде Идар Ағзамовның. Шынлапта, сізінің үшін мұхаббат нәрсе ол, Көсірепі? Мұхаббат менің үшін ешәр үшін қонат, әм жырларым. Шумұрт мұхаббат оғашы. Әйт әлі шымұрт оғашы, сен шуны әйтіп қора, шешеклерің оппақ сенің, жемішің неге қора, яқтылық үсті дүнияға, тәлгешлерің оқлығы, анда кірсіз көңіл түсі, анда сүйу сафлығы. Оқ тәңкелер себеп жерге әйтті шымұрт оғашы, жемішлерге сүйгеніңнің көзі етіп қорашы, шымұртлар оппақ шешекте, салқын жілдер ісмәгіз, жимешен өлгіртсін сүйу, үмітлеріні кесмәгіз. Яқшылықларда болғандар, мені өзіңіздің көңіліңізде терең із қалдырған бір естелікті күн еске түсіріп кетелмесін екен? Аның қойғылысы да бар, шатлықтысы да бар. Қойғылысы әңкені жоғалтқан күн. Шатлықтысы менің 70-ші жылына, 14-ші май күніне бірінші шығарым басылды. Шымдан сұмына 24 жыл ешет етім. Оларыңа ятып, елар едім, қойғыларым ауыр шоқларда, кеттің шыл сен, қалым язар едім, бармай онда язған қатыларда. Кеттің шыл сен, дүния тұрып қалды, қояшы да, мен де бар келеш, езлерімні шытам, әйтірсің де ауызымды ашы бір жемеш. Она үреккәйі дөзімәс еді. Кере юл, ни хәл етәсің? Бұлашынды күннәр, әнке бәғірім, сенің яңға кеті әкелесім. Юк, әнкей, бір үктініш юқла, еші етмәсін зарлы сөзімнің. Күкке кірген жаның тітіремәсін. Мен тұрмышта бекте сабыр етіп, көрсәттірмін әлі өзімні. Әлі көптен түгел, Көсірепі, өзі біздің район мәдениет сарайында бар қонатылар деген ұшырашу болып ұзды. Сізден нендерек ой тұйғылар қолдырды ол шушы ұшырашу? Әйе, мен ол күні бек шат болдым. Анда мен өзімнің көптенге танышым Әрәзен Нұрулин білен ұшырашу шатлы кешердім. Аннары жазмышташыларым келген еді. Бек көп күшілерінің құрметлі жылы сөзлерін ішіттім. Әйердім етіп алып барушылар енді ең бірінші сіңілім білен кеуім, әм аның балалары, дұсларым болды. Әйінде машина білен деймін, ету мені ең мүхімі, мен кәләскі білен бітті қысқы елді үрі алмайым. Ол вақытта енді арайын жетекшілері бігіректі Әбдул Хакованың ердемі, әм арайынның баш врашы Ахуновның ердемі аның қошылы жердің машинасы білін барды менінде. Бұл әйткен вақытта бек зұр рахмет аларға, барсына да мен әйерден қолсызушыларға.
бір ол кешеде ғана түгіл, башқа вақытта да алар әр вақыт ердәм етіп тұралар. Привет, ничего. Дегене, Рафис Мухаммаддинов Костария апағының халін біліп, шыл телефонна шылтыратты. Алло, Рафис, менде қонақлар бар. Қазірге сүйлешмейбіз, соңыра звонтарменем. Мен ашылай, мене әр вақыт шылтыратып, халімні біліп тұралар. Ижатым білен таңыз, қызық сұмышыларда шылтырата. Дұстарым көп, язмыш дұстарым. Біз Феноя білен үш бала өстіреміз. Бір қыз, екі олымыз бар. Қызымыз финанс техникумында оқи, Лесен есімді. Екінші курсыны бітіре бұйыл. Олымыз 10-ші Данайл, Елдар мұна 5-ші класта. Пока балалар әйбетлер. Ирка паға мұна па возможности болышып тұралар. Ирка пады біртелер енді? Ирка пады бірте бізді, біздің семьяда шолай келген білекейден өк. Ирка пады әңкейлер өреткенлер, менің балаларды шолай ирка пады біртелер енді. Нәрсе айтырге? Үлгізәні мен ешке деп өтем, сіңірім ғана түгіл, сірдашым дейтіп, дешеймін. Аңға бағышланған нәрсе, көпкіні нәрселерім бар емін, бүгінгі дәптерлерімді болмады қызғанышқа қаршы оқырға. Мұғалилар бік матур, ептеші бік әйбәт, рахмат аларға. Әнді бәлекешілерге бігерек тазур рахмат. Біз әшіл сіздері қошылап, Елгиз апа сізге, ғойлегізге, тозалық, бәхет, балаларызын, қой қасәртін көрмейші, ибінде шәуігізін тілейбіз. Зор рахмат сізге шының мәрхәмәтілі, изгілікілі болуғыз үшін. Міне, бұл қыз білен таныштырып ұзығыз енді, Касария апа. Бұл Ирина, енді міне, екінші ой менің бұнда. Сағат 10-да келе, біргіне мен қаласын қалмайша. 3-ке, 4-ке, 5-ке қадар қойшан, мен бар енді қойдып кетті бейтем. Бұл шында қойдып кетті, мен бүкі ордан бітті, рахмат. Иринаға, неше яшы Касария апа? 19. Бік ешкін әйтелі. Ешкін әйтелі. Кие қал күтмесілер ерайын. Ой, мен бік құрқам, әлі ұшықмасын, бірген ел бұлса да ешесін әлі мен ердам етсін. Әлі шулай да, менің бетінде әңке орына келген Зинепа бар. Аның тәріліп шығуын, баңшыдан күтем қойтуын. Шулай болғаш біз жеге әлі ауылға қойтып кетерміз, Алла бірса. Жеге ауылға қойтуына ұшқыны күтесірінде көтеріп? Ұшқыны күтем, анда менің жарларым күте. Мама, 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 мама
әлі өзіміздің квартирада еші бет ол. Күнді мен әйердәмін терген мұна кәліске қолтыртыға Иринаға бұлшыға келіп бүрі. Әлі сол сәлемет, олыға шүкір. Көзірепа, мұна бұл топшыру біздің 8-ші март қаты қызлар беремі алдына шығашақ. Барлық районы бізнің шәһәр хатын-қызларына өзегіздің тілекләрігізіні 8 март алдына білдірілмесі деген. 8 март біләңгіне түгіл, мен өзегіздің район хатын-қызларын әр вағыт құтлар едім, рахмет етіре бінеларға, қызмет күшілеріне, оналарға, матыр-матыр өзіп келген қызларға, ұлы ештегі әбілерге, барсына да менің рахметім зұр. Әм құтлауым, аларға бар берісін. Әйінде, есімлі бәйткенде, Әрезіне Темірхановныға бекірек зұр рахметлімін. Аннары Әрима Фәмиевныға, Клара Зиевныға, мен алар әр вақыт ердәмді. Аннары менің бәліма келіп, мен ердәмдікен врашларымына есімлі мешегін әйтәмінде. Алар еркішілерді, қатын-қызларды берем білін барысында құтлайым қатын-қызларының. Аннары дұсларым бар. Мен сіз менің бар қызда дұстарым, сіздің құтылым, ішіңізді оңышылар тілейм. Сіздің әр вақыт менің жырларымны, шығырларымны үйратып, мені құрметтіп, еші өзіні тілейм. Аннары, менің көршілерім бар, ауылда бұл передашын әлбетті қорайылмайлар. Ең ауылда да менің бек яқшы көршілерім бар, рахметаларға басында да. Редакцияда ішілеуші, қатын-қызларын құтылым. Анда Зөһрә Әйіпова мені әйбірлерімні басып берге бік зұр ердәм еті, зұр рахмет аңырға. Міне отыратырғаштыш вақты әжетті, Элиза Пати сізің әжетіз етіп үстел әзірләп алды, аның енді тұрмыш жүрттәші Фәнәуі Абида қойтты. Көсіреп бәмін әшінлап та өзіңнің туғанларың болуы, өзіңнің туғанларың яқында болуы, ол біз зұр бәқіт шылай ма? Зұрғына да төбіл. Мен бояғына әті өтті бінде, аларының менде зұр ердәм әйтілерім мене. Мені бұлар енді алар көріп тұрасыз. Тоғын бір мәртебе шушы 8 март берем білет. Хатын қызларыны, туғанларымны, дұстларымны мене ердәм әйтіші барлық хатын қыз ептешілерімді құтлайып. Өзіңізге зор рахмет көрсетіп, мен барыбызды да есіңізге түсіріп, шондай рахметлер оқығаныңыз үшін. Енді мына бұл келешек жазылар сізге яңа матур шығырлар, яңа матур жырлар алып келсін еді. Рахмет. Дети, наши дети, наша надежда, радость, любовь и мечты, наша жизнь, смысл жизни женщины в ее детях. Эта несколько избитая истина особенно остро ощущается лишь тогда, когда становишься матерью. Сколько тревожных минут за жизнь, здоровье и благополучие ребенка испытывает мать. А сколько радости, волшебных минут счастья дарит нам наш малыш. Вот он делает первые шаги, вот впервые произносит «мама». Научился играть, начал ходить в садик, приобщаться к вечным ценностям, любви к родителям, дружбе, честности
Дети, наши дети. Как мы радуемся, когда они начинают ценить любовь материнскую, относиться к нам с нежностью и ответной лаской. Трудно, очень трудно быть заботливой и внимательной мамой. Поэтому-то мы и бываем так благодарны воспитателям, учителям, всем, кто работает с нашими детьми, дарит им частичку своей души, жизни, тепло сердца. Да? Да. Вы хотите поздравить с 8 марта? Да. Что бы вы им пожелали? Вот ты что бы пожелал маме своей? Чтобы она не болела никогда. А ты? Чтобы она не болела. Не болела, да? А ты? Чтобы она счастливая была. Счастливая была. А вот бабушки у вас есть? Бабушки приходят за вами в садик, наверное, да? А вы любите своих бабушек? Да. Еще когда мы, это далекая это бабушка, мы на поезде ехали давным-давно. Только один раз на поезде и на поезде, а сейчас на поезде, на автобусе, еще на машине. Ты любишь к ней ездить, да? За что любишь свою бабушку? Потому что это она у мамы бабушка. А вот у тебя есть какое-нибудь поздравление бабушке, маме? Ну-ка. Она чтоб счастливая была, и чтоб у него гуси не убегали. Какое-нибудь, ну, стихотворение, песенка для мамы, для бабушки? Кня, сегодня день 8 марта, мы крикнем громко на весь свет. Всех маме и бабушек поздравим и шлем им пламенный привет. То вот у тебя сестра есть, да? Ты любишь своих сестер? Что бы ты им пожелал вот в этот праздник, женский день, как мы называем его? Большое счастье, здоровье. Успеха в учебе, да? Да. Ты хотела бы быть на них похожим? Да. Мою Фулюзепа. А фамилия как у меня? Моя мама оператор. А как ее зовут? Фамилию назови. Гайнули. Она... Альбина, а ты хочешь быть похожа на свою маму? Да. Чем хочешь быть похожа? Добротой, наверное, своей лаской, да? Да. А хочешь поздравить свою маму вот с 8 марта? Да. Поздравь, пожалуйста. Что ты ей хочешь пожелать? Я хочу ей пожелать, чтобы она была здоровой и веселой, и чтобы она не болела. Детский сад «Светлячок». Его в городе знают многие. И не только потому, что очень заботливы и сильны его шефы, нефтегазодобывающее управление «Краснохолмскнефть», но и потому, что здесь работают женщины, которые почти четверть века своей жизни посвятили работе с детьми. Не любя детей, невозможно работать так, как они. Латыпова Лиля Ханифовна, Михайлова Мария Федоровна, Гулимова Сажида Шариповна и многие другие. Основной костяк коллектива
25 женщин из 45 работают здесь более 20 лет. Дети их очень любят. Они очень естественны и ласковы с ними. А это уже говорит о многом. Дети, они ведь как лакмусовая бумага человеческих отношений. Они улавливают любую фальшь и неестественность. Но светлячки к детям самые заботливые и добрые отношения. Спасибо вам, уважаемые женщины, сотрудницы детского сада светлячки. И добра вашему дому. Будьте счастливы. Сырлы назы барға, тұрмыш матур, тұрмыш тонтана. Гүйе оның яқты қорашымнан, күтті болған язлар башлана. Йылмайу балқи әнелерінің кіші болып үссе боласы. Тек боласығына ғымір бойы, оқ намысы болып қолсашы. Хүрмәтлі дұслар, сіңілер, опалар, әбилер. Сізні, барығызны да, яқынлашып келуші, Хатын-кызлар күні білен, шын күңілден тәбрик итәбіз. Сізге тазалық, бәхет, шатлықлар тілейбіз. Мы низко кланяемся вам потому, что вы женщины. Это ваши муки производят на свет новые жизни. Это ваши бессонные ночи выращивают из беспомощных крикунов, старательных девочек и бесстрашных мальчиков. Это ваше великое терпение, ваши руки и ваши сердца делают из мальчиков и девочек прекрасных девушек и благородных юношей. И это ваши заботы и ваш труд, ваша любовь благословляют их на подвиги во имя жизни на земле. Цепь времен скована из сердец бабушек, мам и дочерей. И нет в мире меча, способного разрубить эту бесконечную пряжу человечества. Мира и счастья земле, по которой идешь ты, женщина. Ведь и сама земля вращается только потому, что ты шагаешь по ней. Мы еще раз от души поздравляем вас с праздником и желаем вам добрых и счастливых дней, здоровья и успехов. Хөрмәтле дуслар, әле сез қораған тапшыруыбыз бүгін кеш 18 сағат 30 минутта бірінші телевизион каналда қабатланашақ. Әкелесі енді тапшыру бізнің техник себеплер арқасында жұмға 11 март күнні эфирға шығашақ. Тапшыруны әзірләділер Елена Тарисова, Сания Мбарексянова, Маргарита Зарипова, музыкаль яқтан Гүлнара Зиязованың күләрі білән бізәлді. Келесі шырашуға қатлі құшығыз ұслар. Передачу мы повторим сегодня вечером по первому телевизионному каналу 18:30 местного времени. Уважаемые телезрители, по техническим причинам наша следующая передача выйдет в эфир в пятницу, 11 марта. Передачу подготовили Елена Тарисова, Сания Мубаракзянова, Маргарита Зарипова –
Музыкальное оформление Гульнары Зиязовой. Всего вам доброго. Вы женщины. Это ваши муки производят на свет новые жизни. Это ваши бессонные ночи выращивают из беспомощных крикунов, старательных девочек и бесстрашных мальчиков. Это ваше великое терпение, ваши руки и ваши сердца делают из мальчиков и девочек прекрасных девушек и благородных юношей. И это ваши заботы и ваш труд, ваша любовь благословляет их на подвиги во имя жизни на земле. Цепь времен скована из сердец бабушек, мам и дочерей. И нет в мире меча, способного разрубить эту бесконечную пряжу человечества. Мира и счастья земле, по которой идешь ты, женщина. Ведь и сама земля вращается только потому, что ты шагаешь по ней. Мы еще раз поздравляем вас с праздником. Желаем вам добрых и счастливых дней, здоровья и успехов. Будьте счастливы. Хурметли дослар, бүгінгі тапшырубыз кеш 18 сағат 30 минутта бірінші телевизион канал бойынша қабатланашақ. Әйінде келесі ұшырашуыбыз. Техник сәбәк бар орқасында жұмға 11 март күнні эфирға шығашақ. Тағында сізіні берем білен шынкөлден құтлайбыз. Ә бүгінгі тапшыруны әзірләділер Елена Тарисова, Сания Мубаракзянова, Маргарита Зарипова. Музыкалықтан Гүлнара Зиязованың күйләре белән бизәлде. Киләсе ұшырашуға хәтле. Сау болығыз.